Не болатын нәрсе айту керек қой. Жалпы мынандай садақаларға дейді. Осы үйге жарылқау тілеп, мына қайғыны бөліссең азаяды, қуанышты бөліссең көбейеді дейді. Мұндай жерге келгеннен кейін амру мару Алланың нелерінен айтылу керек. Бұл жерге келіп мақтаңды айтып, проблемаңды айтатын жер емес. Бұл мына үйдің басынан қайғы түсіп жатыр. Осы жерлерде адам бар болып жақсы әңгімелер, уағыз, не болмаса елге, халыққа несі тиетін әңгімелер айтыңыз керек. А біздің қазақ келеді де, о, біреудің үйін біреу қайғырып жатыр, ол ана өзінің проблемасын айтып кетеді. Мақтам шықпай жатыр, құрт жеп қойды, бір бәле қылды, анау жаман, мынау жаман. Ева, не қатысың бар садақаға, ол әңгіменің қатысы? Бұл жерде келіп, әй, сорпа келмей қалды. Айтыңыз, айтыңыз, аға, сөзіңіз бөліп. Анақта, анақта. Ар жағында, ар жағында. Ар жақта. Ай, достарым, сорпа бұл жақта.